Жаңа қала ауданында әлеуметтік жұмыстар жоспарға сай атқарылуда елді мекендер көгілдір отынмен және ауызсумен қамтылған кәсіпкерлер мен жас мамандарға қолдау көрсетіліп жұмыссыздық деңгейі әлдеқайда төмендеген бұл туралы бүгін өңірлік коммуникациялар қызметінде өткен брифингте аудан әкімі мәлімдеді жаңақала ауданында агроқұрылымдарға қайтарымсыз және несиелік жүйелер бойынша қаржылай көмек көрсетілуде әсіресе асыл тұқымда мал өсіруге айрықша көңіл бөлінген Бұлтыр ауыл шаруашылығы өнімдерінің сапасын арттыру бағытында 248 миллион теңге субсидия төленсе биыл тұқымдық түрлендіру жұмыстары үшін 365 миллион теңге берілген қазір ауданда мал өсірумен айналысатын 29 шаруа қожалығы бар еділбайқосу қой өсірумен 5 шаруашылық көшім жылқысымен өсірумен 3 шаруа қожалығы асыл тұқымды ірі қара малын өсірумен жиырма шаруашылық айналысады осы айналысатын шаруа қожалықтарында асыл тұқымды малдардың дені қазақтың ақбас тұқымды малдарын өсіретін асыл тұқымды герефорд малын асыл тұқымды ангус малын сонымен қатар сүтті бағыттағы қырдың қызыл сиырын өсіретін шаруашылықтар бар аудандағы елді мекендердің 42 пайызы ауысуымен қамтылған ақбұлақ бағдарламасы аясында петемар бірлік мәшексай және мұқыр ауылдарына су құбырлары тартылуда ал көгілдір отынды тұрғындардың 87 пайызы тұтынып отыр Жуал ой мұқыр сары көл жангелді ауылдарына газ жүргізу үшін 184 миллион теңге қарастырылған сонымен қатар жаңақала автокөлік жолының шақырымы өтті осы қазіргі елді тартылып жатырған газ аяғына жеткенде 94 пайызы қамтылады соның ар жағындағы соңғы бір е... алдағы тұрған бір екі жылдың ішінде аудан толық елді мекендері көгілдір отынмен қамтылатын болады бұның жаңа қалауы ауылының көше жолдарын 5-7 шақырым орташа жөндеуге облыстық бюджеттен 174 миллион қаржы бөлінген болатын күні бүгін ол жұмыстар атқарылып келеді әлеуметтік жобалар негізінде жаңа жұмыс орындары ашылып 1124 адам еңбекке араласқан бүгінде жұмыссыздық деңгейі бір бүтін пайызды ғана құрайды ал ауылға келген жас мамандарға көтерме ақы ұсынылып тұрғын үй алу үшін несиелер берілген еркебұлан смадияров рүстем есжанов алтынбек қабделов ақжайық телеарнасы